Шымкентте Нексия маркалы 11 автокөлікті ұрлаған күдікті құрықталды. Дабыл қақыштары жоқ көліктерді анықтаған ол, өзіне ыңғайлы жерде тұрған темір тұлпарларды ұрлап әкетіп, оны саудалауды кәдімгідей кәсіпке айналдырып алыпты. Күдікті темір автокөліктердің есіктерін қарапайым сызғышпен ашып, және оларды жұрттың көзіне түспейтін жерге апарып отырған екен. Кейін көліктерге ресейлік жалған номер тағып, саудаға шығарып келіпті. Пагондылары жүргізген тексеру жұмыстарынан кейін 11 темір тұлпардың 6-ауы табылып, егелеріне қайтарылған. Ал 2 автокөліктің бөлшек саудаға шығарылғаны, қалған қолды болған 3 көліктің әлеуметтік желі арқылы сатылғаны анықталды. Ал күдікті болса, уақытша тергеу изоляторына қамылған. Тергеушілер барлық фактілерді жан-жақты зерделеген. Тергеу аясында әр оқиға орнына жақын орналасқан үйлердің тұрғындарынан сұхбат алынған. Сыртқы бейнебақылау камераларын бейне материалдар алынып, зерделеніп, олар бойынша барлық оқиғалардың хронологиясы қалпына келтірілген. Нәтижесінде қылмыстық айып байқатпау үшін көліктерді таңертең сағат 4-тен 6-ға дейін бір адам ұрлағаны анықталды. Ол қалаға кешкі сағат 8-дерде келіп, қауіпсіздік жүйелері бойынша нашар автокөліктерді іздеген. Жүргізілген ауқымды жедел іздестіру жұмыстарынан кейін айдап әкетушіні Шымкент қаласының Әл-Фараби ауданының криминалдық полиция қызметкерлері анықтап ұстады. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Осы ретте полицейлер көлік тізгіндегендер автоұрылардан сақ болу үшін барлық қауіпсіздік шараларды сақтау қажеттігін ескертеді. Жалпы өткен аптада елімізде 3031 қылмыстық жағдай тіркелген. Оның 1970-і бір тәулікте ашылыпты. Сонымен қатар өлім жағдайымен аяқталған 10 іс анықталған. 2 қарақшылық, 29 тонау және 463 ұрлық оқиғасы орын алған.